Міне, Фаберлик компаниясынан тамаша футболка немереме алып тұрмын. Көрдіңіздер ма? Міне, жеңі ұзын. Бар болғаны 1100 теңгеге келді. 98 размер. Бұның жеңі ұзын, а келесі дәл осы сияқты футболка жеңі қысқа. Бұл дейтін даже 900 теңгеге жетпейді. Качество өте керемет, скатывать етпейді. Немерем бұрыннан да киіп жүр. Бұл да 98 размер, 2 жасар немереме арнап алдым. Енді шалбар мынау. Трико, кәдімгі көшеге киіп кете береді. Иә, мынау астына деп алдым көшеге шыққанда. Міне, трикосы, іші мынандай. Міне, мына алдында мынандай жібі бар. Бұл да 98 размер. 2,5 жасар, 3 жасар балаға арналған. Иә? Сосын мынау шалбар, міне, жұқа шалбар. Қазір осы уақытта кие беруге болады, сәл күн салқындағанда. Керемет, матасы да ыңғайлы, жақсы, осындай. Тоже 2,5 жасар, 3 жасар бала киетін шалбар. Сосын триконың мынау үсті. Иә, әдейі екі цвет қылып алдым. Қазір осы мода болғасын. Еш капюшоны бар. Жаңа триконың үстінен де, шалбардың үстінен де бала киіп кете береді. Замогы мықты, алдында мынандай қалтасы бар. Иә, жұп жұмсақ, таза хлопок, мақта матадан істелінген. Керемет. Өстіп немереме бірнеше киім алдым. 10 мыңға да жетпейді бағасы. Сонымен қатар бала құлай береді, сүріне береді. Соған алдым 0257 деген крем. Міне, көгертпейді, жаңағы бірдеме шағып алғанда жаға қоясың. Сондай кислородный бальзам деген бальзам алдым. Сонымен қатар үйде әдетте постоянно ішуге мынандай витамин, коэнзим Q10 деген витамин. Бұның ерекшелігі, клеткаларды жаңалап тұрады. Біз үнемі ішеміз. 30 жастан бастап жоғары қарай жүрекке жақсы, осы витаминді ішіп тұру керек. Міне, күз келді, енді қыздардың бәрі колготки іздейді. Келініме, өзіме осындай жақсы колготки келді, итальянский, жақсы шелковый колготкилар, 40-ден 20 дендік. Қазір халық жақсы алып жатыр, қатты қымбат емес, всего 700 теңге тұрады екен. Бүгінгі алған товарларыма көңілім толып тұр.